Шағын бизнесін айналдырғысы келетіндер саны артып отыр. Әсіресе жұмыс тапшы ауыл халқы үшін кәсіп ашу басты мақсат болған. Бүгінде ауылдықтар үшін бизнесін дөңгелетуге арналған несие 6%-бен беріліп келсе, енді оны 4%-бен алуға болады. Кәсіпкер 20 миллион теңгеге дейін несие ала алады. Әрине, несие алу үшін кепілдікке мүлік қою керек. Сол жеткіліксіз болып жатқан жағдайда мемлекет кепілдендіреді. Несие алғасын, оның дейтін залогы болу керек, сондықтан ол жағынан да көптеген жұмыстары жүргізілді. Енді осы 4%-бен беруге мемлекет тарапынан 95%-ы осы алған қаражаттың өзі мойнына алады, залог ретінде гарантиясын кепілдендіреді. Осы несін, мысалы дейтін 1 миллион теңге алатын болса, шағын несенің 950 мың теңгені мемлекет өзі мойнына алып, осы кепілдендіретін болады. Ауылдықтарға берілетін несиеде аз қамтылған көпбалалы отбасыларына басымдық жасалады. Сондай-ақ ауыл халқының қаржылық сауатын ашып, бизнесін дөңгелетуге жол сілтейтін арнайы оқыту бағдарламасы да бар. Әйел кісілер, ер азаматтардың негізі оқулық бағдарламалары білімдерін арттыру үшін біз осы үлкен бағдарламаның аясында онлайн платформаны ашып отырмыз. Farms School KZ деген үлкен онлайн платформа. Бұл платформада қазіргі кезеңде 4 оқулық бағдарламаны ұсынып отырмыз. Оның ішінде жылыжайда көкөністі өсіру, сарықұлақты өсіру, және үй құстарын өсіру, және де ара шаруашылығы. Қазіргі күні бизнес әлемде қыз-келіншектер кәсіпті дөңгелетіп отырғаны жасырын емес. Бұл әлемдегі дамыған елдерде қалыпты жағдайға айналған. Әрине, әйелдер кәсіпкерлігін әлі толық мойындамай отырған жағдай да бар. Статистикаға сүйенсек, еліміздегі жеке кәсіпкерлердің 50%-на жуығын әйелдер құрайды. Соның ішінде 20%-ы шаруа қожалықтарын ұстап отырған қыз-келіншектер. Яғни, ауыл бизнесін дамытуда әйелдердің рөлі айтарлықтай. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.